Индонезия тұрғындары түтіннен тұншығып жатыр. Себебі Суматра, Калимантан және Ява аралдарында орман өрті тыйылар емес. Апаттан 24 адам қаза тапқан үкімет ел тарихындағы өртке қарсы ең ауқымды іс-қимылды қолға алған. Тілсіз жаумен күреске 22 мыңнан аса жауынгер мен полиция жұмылдырылды. Оларға Малайзия, Ресей және Сингапурден келген құтқарушылар көмектесіп жүр. Сингапур билігі Индонезия үкіметінен ормандардың өртенуіне кінәлілерді жауапқа тартуды талап етуде. Өйткені қаскөйлер егіс алқабы үшін орманды әдейі өртейді екен.